Тікелей эфирде хабарымызды жалғастырамыз. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы. Қостанай қаласы тұрғындарының суға қарызы бірнеше жылдан бері қордаланып 68 миллион теңгеден асып кеткен. Коммуналдық мекеме қызметкері төлемдердің уақытылы жүргізілмеуі жаңғырту жұмыстарына кедергі келтіріп отырғанын айтады. Сондықтан да олар берешекке бешеден батқан үйлердің құбырын қиюға көшті. Қатаң шара қолдану қандай нәтиже берді? Тілшіміз айтып береді. Жыл басынан бері Қостанай қаласында ыстық су, суық су қызметіне қарыз абоненттердің саны 30 мыңға жеткен. Олардың бүгінгі таңдағы жалпы берешегі 45 миллион теңгеден асып отыр. Тіпті 10 жылдап төлеуді ұмытқан тұрғындарда бар. Мысалы, Штабная көшесіндегі мына үйдің есік ашпай, мамандарды әуреге салғанына 6 жылдан асыпты. Тұтынушының жалпы қарызы 40 мың теңге көлемінде. Ескертулерден ешқандай нәтиже болмаған. Ақыры, ең соңғы шара экскаватордың көмегіне сүйенуге тура келді. Қазіргі таңда мына үйге баратын трубаны қазып алып, кесемізді, сосын глушка сваркамен варитаймыз. Өйткені ол центральный водопроводтан глухой жернастан тіркелген суға. Бұл бірақ үйге баратын трубаны кесіп жатырмыз. Тап осындай жазалау шарасы жаз шыққалы 60 абонентке қолданылған. Олардың ішінде көп қабатты үйдің тұрғындары да бар. Біз сот орындаушылармен, полиция қызметкерлерімен бірігіп тексерістер жүргіздік. Оның нәтижесінде берешек көлемі 10%-ға, заңды тұлғалардың берешегі 46%-ға азайды. Екі айдан артық төлем жүргізбегендерге шара қолданамыз. Бүгінде облыс орталығында су желілерінің 55-70%-ның тозығы жеткен, ал төлемдерді шегеру құбыр жаңарту жұмысын кешіктіреді дейді Қостанай су кәсіпорны қызметкерлері. Айта кету керек, соңғы 1,5 жылда коммуналдық мекеме ұзындығы 22 шақырым құбыр ауыстырған, оған 1,5 миллиард теңгеден артық қаржы жұмсалды. Абылай Молдан, Сергей Трахтенберг, Қостанай, хабар 24. Орал қаласында жылыту маусымына дайындық 70%-ға аяқталды. Шаһарда жалпы ұзындығы 3 шақырымға жуықтайтын 2 магистральды жылу желісін жаңғырту жүріп жатыр. Бұл мақсатқа 1 миллиард теңгеден астам қаржы қаралған. Мамандардың мәлімдеуінше 20 жылыту қазандығының 11-і қысқа дайын, қалалық жылу электр орталығында барлық жабдықтар ағымдағы жөндеуден өткен. Жайық жылу қуат мекемесінің өз есебінен бұл жұмыстарға қосымша 600 миллион теңге жұмсалған. Енді алда 1200-де көпқабатты үйді қысқа дайындау жұмыстары күтіп тұр. Барлық әзірлікті қыркүйекте аяқтау көзделген. Около 400 миллионов. Жылу электр орталығын жөндеуге 400 миллион теңге, жылу желілерін жамап жасқауға, жаңартуға 200 миллион теңге бағыттадық. Қазіргі дайындығымыз 71%-ды құрайды. Жылу желілері 61%-ға жөнделді. Жоспарлы 5 шақырым жылу құбырының 5,7 шақырымын жөндедік. Енді шетел жаңалықтарынан, Сауд Арабиясы басқаратын халықаралық коалиция Йемендегі Хадейда қаласына әуеден соққы жасады. Әскери ұшақтар теңіз айлағын балық сататын базар мен аурухананы атқылаған. Синхуа ақпарат агенттігінің хабарлауынша 52 адам қаза тауып 100-ден астамы жараланған. Йеменде 2014 жылдан бері үкімет пен бүлік шығарған хуситтер арасында жанжал жалғасып жатыр. Иран қолдайтын хуситтер сол кезде елдің басым бөлігін өз бақылауына алған болатын. 2015 жылы бұл шиеленіске Сауд Арабиясы басқаратын халықаралық коалиция араласты. Соңғы кезде коалиция Хадейда қаласына шабуылды үдетті. Қызыл теңізде осы айлақтың стратегиялық маңызы зор. Ол арқылы хуситтер қарамағындағы аймаққа азық түлік пен қажетті заттар жеткізіледі. Синоптиктер Португалияның оңтүстігі мен Испанияның оңтүстік батысында бұрын соңды болмаған аптап ыстық болады деп болжам жасады. Алдағы демалыс күндері температура бағамы 45 градусқа дейін көтеріледі. Осыған байланысты мамандар тұрғындарды абай болуға шақырды. Сонымен қатар Испанияда орналасқан Андалусия автономиясы мен Португалияның Эстремадура провинциясында сынап бағанасы 48 градусқа дейін көтерілуі мүмкін. Бұл 5 жыл бұрын болған рекордтық көрсеткіштен жоғары. Айта кету керек, аномальды ыстық ауа Африка елдерінен Еуропаның оңтүстік батысына қарай бет бұрды. Бұдан бөлек Сахара шөліндегі құмды дауыл салдарынан ауа арқылы түрлі зиянды бөлшектер тасымалдануы мүмкін. Ғалымдар осы мәселеге көбірек алаңдап отыр.
Мынандай аптап ыстықта еш қайда шықпай үйде желдеткіштің астында отырған дұрыс. Мен спортсыз бір күнімді де елестете алмайтынмын. Ал енді қапырғы салдарынан тіпті жаттығу залына бармай жүрмін. Бірақ бәрінен бұрын қарттар мен балаларға қиын болды. Зимбабвенің жаңа сайланған президенті Эмерсон Мнангагва елді бірлікке шақырды. Орталық сайлау комиссиясының мәліметінше, ол үшін сайлаушылардың 50.8% дауыс берген. Негізгі бақталасы Нейсон Чамидзе 44.3% дауыс жинаған. Оппозиция сайлау нәтижелерін мойындамай сотқа шағымданатын мәлімдеді. Дүйсенбіде Зимбабве елінде жалпы ұлттық сайлау өтті. Сайлау нәтижелері жарияланғаннан кейін ел астанасында қақтығыс өршіп кетті. Салдарынан 6 адам қаза тауып, 14 адам жарақат алған. Грузияда президенттік сайлау өтетін күн бекітілді. Ол осы жылдың 28-ші қазанына түсіп тұр. Бұл туралы елдің қазіргі президенті Георгий Маркиолашвили мәлімдеді. Оның айтуынша, бұл шешімді премьер-министр Мамука Бахтадзе мен келісіп қабылдаған. Бұл жылғы халық таңдайтын президент елді 4 жыл емес, 6 жыл басқаратын болады. 1991 жылы тәуелсіздігін жариялаған Грузия үшін бұл 7-ші президенттік сайлау және халық таңдау жасайтын соңғы дода. Себебі 2024 жылдан бастап Грузия парламенттік басқару жүйесіне көшеді. Яғни 300 депутат ел басқаратын көшбасшыны өздері таңдайтын болады. Кезекті президенттік сайлау осы жылдың 28-ші қазанында өтетін болады. Бұл шешім премьер-министрмен мақұлданды. Тиісінше қабылданған қаулы Грузияның премьер-министріне жіберіледі. Және одан әрі тиісті рәсімдер басталады. Қытай халқы қайтадан Google-ды қолдана бастауы мүмкін. Бұл туралы Рейтер ақпарат агенттігі хабарлады. Компания қытайлықтар үшін арнайы мобильді қосымша жасап шығаруды қолға алды. Оның ерекшелігі Қытай үкіметі заңымен рұқсат етілмейтін ақпаратқа жол берілмейді. Егер бұл жоба жүзеге асса, Google 180 градусқа бетбұрыс жасайды дейді мамандар. Корпорация Қытай еліндегі жұмысын 2005 жылдан бастап, 2010 жылдың қаңтар айында құқық қорғау органдарының Gmail аккаунтына кибер шабуыл жасалды деп айыпталып, үлкен дау туындаған еді. Ал үкімет тарапы ғаламтор қызметінің шабуылына осыдан 25 жыл бұрын Тяньаньмэнь алаңында болған студенттер шеруіне қатысты тараған ақпарат себеп болғанын айтады. Айта кетсек, Қытай аумағында көптеген жаһандық сайттар мен әлеуметтік желілерді қолдануға шектеу қойылған. Өзбекстан машина жасау саласында қазақ инвесторлармен қоян қолтық жұмыс істеуге дайын. Бұл туралы Ташкентте өткен шетелдік және жергілікті инвесторлардың ұсыныстарын ашық талқылау алаңында айтылды. Бұған дейін пікірталас алаңында елдегі химия және металлургия, мұнай-газ өндірісі мен жеңіл өнеркәсіп мәселесі талқыланған болатын. Бауырлас елдер арасындағы жүйелі жұмыстың нәтижесінде екі ел аумағында бірнеше бірлескен кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Енді қос елдің машина жасау саласын одан әрі жандандыру жайы сөз болды. Жиында Өзбекстандағы ең ірі машина жасау және ауыл шаруашылығы техникалары мен электр жабдықтарын шығаратын компаниялар өздерінің инвестициялық мүмкіндіктерін таныстырды. Бір ғана Узавто Сануат кәсіпорны 2021 жылға дейін жалпы сомасы 290 миллион ақш долларынан асатын 10 инвестициялық жобаны жүзеге асырмақ. Оның ішінде көліктерге қажетті қосалқы бөлшектер мен жеңіл көліктің жаңа түрін шығаруда бар. Осылайша бұған дейін біздің елге жеңіл көлік экспорттап келген өзбекстандықтар енді қазақстандық кәсіпкерлерді бірлесіп жұмыс істеуге шақырады. Оған қоса президент жарлығымен тамыз айынан бастап Өзбекстанда шетелдік капиталы бар кәсіпорындар құру жеңілдетіледі. Әлбетте, Қазақстаннан ба әлде басқа да елдерден келеме жалпы инвестиция салушылар болса, біз олармен тығыз байланыс орнатуға дайынбыз. Жобаны алдымен бірге отырып талқылаймыз. Мүмкіндіктерін саралап, қызығушылық болса, ортақ жұмыс істеуге дайынбыз. Қажет болса, барлық жағынан қолдау көрсетеміз. Біз жаңадан өсіп келе жатқан нарықтың ортасында тұрмыз. Бір жағынан әлемдік нарыққа шығуға қолайлы. Бұл жерде әрине ТМД елдерімен Еуропа, Қытай және оңтүстік Шығыс Азия нарығына жол ашылады. Біз бүгінгі шараны өткізу арқылы сол мүмкіндіктерге бірлесе шығудың жолын қарастырдық. Оған қоса осыған қызығушылық танытып отырған инвесторлардың әлеуетін арттыруды көздеп отырмыз.
Қостанай облысының Арқалық қаласында 5 бірдей ірі инвестициялық жоба жүзеге асырылып жатыр. Жұмыртқа, құс етін өндіретін фабрикалар, мал бордақылау алаңы, ет комбинаты және нефритоид минералын өңдейтін зауыт алдағы 2 жылдың ішінде іске қосылады. Осы жобалардың арқасында Арқалықта 600-ге жуық тұрақты жұмыс орындары ашылады. Жергілікті құс фабрикасында қазір жылына 115 миллион дана жұмыртқа өндірілсе, 2020 жылы оны 300 миллионға жеткізу көзделіп отыр. Ал Ақжал кен орнында нефритоид минералы өндіріледі. Оның жылдық қуаты 4000 шаршы метрді құрайды. Разработки нефритоидов у нас в селе Екідін. Нефритоид өңдейтін кәсіпорын Екідін ауылында орналасады. Ол минералдан зергерлік бұйымдар, ғимарат қабырғаларын қаптайтын плиткалар, жол төсеніштері жасалады. Жобаның бизнес жоспары, жобалық сметалық құжаттары, техникалық экономикалық негіздемесі дайын. Енді зауыт құрылысы мен италиялық құрал жабдықтарды алуға инвесторлар іздестіріп жатырмыз. Отандық фермерлер өнім мен асық сапасын арттыру үшін австриялық бактерияларды қолдануда. Осы орайда Қазақстанда пайдалы микроағзаларды өсіретін 2 шағын зауыт ашылды. Бұл микроағзалар егін шаруашылығын тиімді дамытуға септігін тигізеді. Алғашқы кәсіпорын Қарағанды облысында орын тепті. Қазір жаңа мекеме халықаралық сертификациялаудан өтіп жатыр. Орталық Қазақстандағы ірі егін шаруашылығымен айналысатын қожалықтардың бірі экологиялық таза өнім өндіруге бет бұрды. Олар енді егіннің органикалық түрін отырғызумен айналысады. Эко өнімді өндіру үшін шаруашылық 3 гектар жер бөліп, қазір жаңа технологияның әдіс тәсілдерін баптап жатыр. Халықаралық деңгейдегі технологияның арқасында қатты бидай сұрыбын өндірмек. Биопродукция, она имеет другой вкус. Биоөнімнің дәмі де ерекше болады. Үйде баптап өсірілген егін сынды. Ол үшін технологияны жете ұстану керек. Ата-бабамыздан қалған егін дәстүріне көшуіміз керек. Жерді жиірек өңдеп, ешқандай тыңайтқыштар қосылмағаны абзал. Тек сонда ғана біз экологиялық таза өнім ала аламыз. Қазір шаруа қожалығы австриялық технологияны пайдаланып, қажетті бактерияларды көбейтетін шағын зауыт салды. Онда микроағзалар өсірілмек. Осының арқасында топырақты химиялық препараттармен оландыру тыйылады. Нәтижесінде табиғи таза өнім аламыз, дейді мамандар. Былтыр Қарағанды мен солтүстік Қазақстанда біз биопрепараттарды сынап көрдік. Нәтижесі керемет. Астық пен оның сапасы 15-20%-ға артты. Біз қолданатын барлық заттар табиғаттан алынған экологиялық таза. Фермерлер үшін органикалық егін шаруашылығының артықшылығы мол. Олар өз өнімдерін жоғары бағаға саталады. Қазір елімізде өндірілетін биотүсім сұранысқа ие болып, экспортқа шығарылып отыр. Айнұр Абдиева, Сайлау Елков, Асан Демесбаев, Қарағанды облысы, Хабар 24. Ақмола облысының Зеренді ауданында 10000 бас ірі қараға арналған мал бордақылау алаңы салынып жатыр. Мұндай алып құрылыс аймақтағы асыл тұқымды мал шаруашылығымен айналысатын серіктесті қолға алған. Бүгінде Мәлік Ғабдуллин ауылының тұсында нысанның құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Жобалық құны 4 миллиард теңгеден асатын бордақылау алаңы алдағы қараша айында іске қосылады. Ал мұнда кезінде шетелден әкелініп, содан бері жергілікті жерде көбейтіліп жатқан аймаққа жерсінген асыл тұқымды ірі қаралар байлауда болады. Жоспар бойынша бұл жерде күніне 50 бас мал сойылып, еті Астана мен Ресей нарығына жөнелтілмек. Жалпы Ақмола облысының шаралары бүгінде жылына 60 мың тоннадан астам ет өндіруде. Обычно мы на равнинах комплексы строим. Біз әдетте кешендерді тегіс жерге салатынбыз. Ал бұл нысанның ерекшелігі ол биік жерде орналасады. Сондықтан малдың нәжісі төмен қарай ағып кетеді. Яғни сиырлар таза жерде тұрады. Біздің асыл тұқымды ірі қаралардың салмағы 900 келіге дейін жетеді. Ал бұқалардың салмағы 1 тоннадан асады. Түркістан қаласында құс шаруашылығының екінші бөлігі іске қосылды. Соңғы үлгідегі технологиялармен жабдықталған құс фабрикасы негізінен тауық еті мен жұмыртқа өндіреді. Жобаның бірінші кезеңі 2016 жылы іске қосылған, содан бері 4,4 миллион дана жұмыртқа өндірді. Бұл Түркістан қаласы тұтынатын жұмыртқаның 30,4%. Мұнда 12 мың етті және 22 мың жұмыртқа бағытындағы тауық өсіріледі. Бүгінде Германия мен Голландиядан әкелінген 30 мың тауық бір күнде 27 мың жұмыртқа береді. Фабрика өнімдері шаһарға сырттан келетін тауық еттерінің орнын алмастырады, дейді өндіріс орнының басшылығы. Құс шаруашылығының ендігі межесі өнімді экспорттау. Біз қазіргі таңда қаланың жұмыртқаға деген сұранысының 5-7%-ын қамтамасыз етіп отырмыз.
енді фабриканың екінші кезеңі басталды. Өнімде 15-17%-ға молаятыны анық. Біз мұнымен тоқтап қалмаймыз. 42 айында басқа да тұқымды тауықтарды сатып алу жоспарда бар. Қостанай облысының Арқалық қаласында биыл екі балабақша ашылды. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында тапсырылған мектепке дейінгі мекемелерде қазіргі кезде 200 бала тәрбиеленіп жатыр. Осындай серіктестік негізінде әлеуметтік нысандар салуға тағы да ұсыныс білдіріп отырғандар бар. Толығырақ тілшіміздің репортажында. Талай жылдардан бері қаңырап бос тұрған нау ғимарат бүгінде танымастай өзгерген. Оны қалпына келтіруге жергілікті кәсіпкер Абай Мұқанов 328 миллион теңге жұмсаған. Қазір мұнда 150 балаға арналған балабақша. Іші кең, жарық, заманауи талапқа сай толық жабдықталған. Робототехника және үшілдік біз білім береміз. Біздің бүлдіршіндеріміз қазіргі уақытта роботты қалай құрастырып, және оны қалай игеру жөнінде білім алып, тәрбие алып жатыр. Мынау мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде Арқалықта пайда болған тағы бір балабақша. Алдыңғысынан шағындау демесең, білім тәрбие беру үстінде айтарлықтай айырмашылық жоқ. Бұл балабақшада ата-аналарға, балаларға ыңғайлы болу үшін жаңа қызмет түрі енгізілген. Біздің балабақшамыздың ерекшелігі, бізде осы өзімізде жекеменшік көлігіміз бар. Сол көлікпен таңертең үйлеріне алып келеміз, кешкілік үйлеріне ата-аналарына табыстаймыз. Арқалықта балабақша кезегінде тұрғандардың саны әлі мыңнан астам. Алғашқылардың егісі түрткі болды ма, қазір мемлекеттік жекеменшік серіктестік бойынша мектепке дейінгі мекемелерді салуға ниетті кәсіпкерлер пайда бола бастаған. Бізге қазір үш кісі келіп ұсыныс айтып отыр, осы серіктестік арқылы балабақша салуға. Бұрынғы бізде бірінші орта мектебінің маңайында балалардың жатақханасы болған, соны балабақша ретінде салғылар келеді. Оның барлық жобалары уже жасалынған. 94 балаға арналды. Ресми мәліметке сүйенсек, қазір Арқалықта бүлдіршіндердің 90%-ға жуығы балабақшамен және шағын орталықтармен қамтылған. Алдағы 3-4 жылда оны 95%-ға жеткізу көзделіп отыр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Алматыда татуласу орталығы ашылды. Жоғарғы сот пен кәсіподақ федерациясы арасында өзара ынтымақтастық жөніндегі меморандумға қол қойылды. Сарапшылардың пікірінше, даулы мәселелерді сотқа жеткізбей реттеу тәжірибесі халық арасында сұранысқа ие. Әсіресе еңбек келісім шарттарына қатысты шиеленістер көбірек кездеседі. Қазір осындай қызмет көрсететін кабинеттер университеттер мен өндіріс орындарында ашыла бастаған. Мамандардың пікірінше, жаңа қызмет түрі кеңінен насихатталып келеді. Мұнда салалық мамандар кез келген азаматқа тегін кеңес береді. Жұмыс беруші мен жұмысшының арасындағы дау-дамайды шешеді. Сотқа дейін. Өздеріңіз білесіздер, енді салалы мәселені шешеді. Бұл еңбек дауына қатысты болады. Бізде қазір Алматы қаласында Казгуда бар, жаңа Қонаев университетінде бар осындай салалы. Ол енді Казгу мен жаңа Қонаев атындағы университетте студенттердің арасындағы дау-дамайларды, немесе студент және оқытушының арасындағы дау-дамайларды шешуге өзінің септігін тигізеді дейміз. Тегін медиаторлардың көмегіне және юристердің, тағы психологтардың көмегіне жүгінуіне болады. Дауласушыларды басқару, сосын дауласушылармен бөлек-бөлек кездесіп, олардың не себептен осы даудың ішінде жүрген анықтау, сосын оларға максимально көмек беріп, сол көмектің арқасында дауласушылар өздерінің сұрақтарын өздері реттеп алады. Біздің орталықта жұмысты қызмет етіп жатқан 180 медиатор Қазақстанның түкпір-түкпірінде, олар 2017 жылы 3865 бітімгершілік рәсімін аяқтап, 3865 дауда тараптар өз дауларын өз қолдарымен реттеп, қарым-қатынастарын қалпына келтіріп, әрі қарай өздерінің жұмыстарымен айналысады. Шығыс Қазақстан облысының тұрғындары қазақ тілінде латын қарпымен жазып үйренудің пилоттық жобасына қатысуға мүмкіндік алды. Бұған дейін жұмыс тобы Өскемен қаласында болса, лингвистер семейліктермен кездесті. Шай Султан Шаяхметов атындағы Тіл қазына ұлттық ғылыми тәжірибелік орталығының өкілдері қала тұрғындарына қанатқақты жобаның ерекшеліктерін баяндады. Тапсырмалар беріп, жаңа ережемен етене таныстырды. Сынама нәтижесінен кейін оның барлығы мониторинг жасалып,
сол халықтың пікірінің есепке ала отырып, мониторингтің нәтижесінде емле ережесін бекітуге ұсынылады. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. 11:00-де қайта жүздескенше.